әні «Гауқардас», орындайтын әнші Күнсұлу Ермаханова, дирижері халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты Бекболат Әбдіберекұлы.
20-шы ғасыр басында Ахмет Сұлтановтар ірге тасын қалаған қазақ өнері жаңаша бояу, өзгеше реңмен соны соқпаққа түсті. Солардың ішінде қазақ оркестрінің құрылып, опера өнерінің қазақ сахнасына шығуы ерекше жаңалық болды. Кешегі Манарбек Ержан, Ғарифолла Құрманғалиев, Жүсіпбек Елебеков, Құрманбек Жандарбеков, Әнуар Үмбетбаев, Байғали Досымжановтардан басталған ұлы өнері кейінгі жастарға жалғасты. Аға буынның алдын көріп, бұрынғының мұрагері, бүгінгінің бидагеріндей ән тізгінін сол ағалардан алып қалғандардың ішінде жез таңдай күміс көмей әнші Қанат Құлымжанов та бар еді. Ол өзінің өнер жолын қазақ өнерінің қара шаңырағы Абай атындағы опера және балет театрында бастап, Біржан Сара, Ер Тарғын, Қыз Жібек секілді тағы басқа қазақ және шетел операларында көптеген үлкен кіші рөлдерді орындап, ел ықыласына бөленіп келеді. 40 жыл қазақ өнерінің туын желбіретіп, шетел сахнасына қазақ әнін қалыптатты. Ол ағартушылық жолында көптеген іс атқарып, Құрманғазы атындағы қазақ ұлттық консерваториясында, Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжінде, Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында еліміздің талантты әншілерін дайындап, шәкірттер тәрбиеледі. Бүгінгі күні өзінің өнердегі бар білгенін әлі де ұрпақ тәрбиесіне арнап келе жатқан аяулы жан және Наурызбай ауданының көркем өнерпаздарының жанынан арай ардагерлер хоры мен әнби ансамблі құрып, сол ансамбльге басшылық етіп келеді. Бүгінгі Қанат ағамыздың 75 жылдық мерейтойына арнайы келіп отырған қонақтарымыз бар. Оларды сахна төріне шақырамыз. Абай атындағы мемлекеттік академиялық опера және балет театры әртісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ұлан Кенжебеков. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясы, дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасының меңгерушісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артисі Рамазан Стамғазиев. Құрманғазы атындағы қазақ ұлттық консерваториясы, халық музыкасы факультеті деканы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дүкен Әшір. Алматы қаласы Наурызбай ауданы ардагерлер кеңесінің төрағасының орынбасары Ахметова Сәуле. Халық әні кафедрасының меңгерушісі Амангелді Күзеубай. Қазір сол жастардың өз қанаттанып ағамыздың жүріп өткен үлкен жолымен келе жатыр. Әрқашан ұмытпайды сізді. Сол үлкен кафедраның атына мына бір құшақ қойыңыз. Оп! Шапаныңызды өткен дейсіз. Құрметті өнер сүйер қауым. Мен Алматы қаласы Наурызбай ауданы ардагерлер кеңесінен келіп отырмын. Біздің Наурызбай ауданының тұрғыны Құлымжанов Қанат Қалалбекұлына мына ерекше қызметі үшін деген медальді тапсыруға рұқсат етіңіз. Консерваторияның ректоры Арман Әділханұлы қазір алыс шетелде іс сапарда болған себепті осы құттықтау адресатын маған оқуға тапсырған еді. Соны оқып беруге рұқсат етіңіздер. Құрметті Қанат Адалбекұлы, Абай атындағы қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында қызмет еткен 40 жылдай уақыт ішінде Қыз Жібек операсында Шеге, Біржан Сарада Естай, Еңіл Кебекте Жапалын, Ер Тарғында Балпан, Сахан партияларын, сонымен қатар Абылай хан операсында да белді образдарды сомдап, ұлттық операмыздың дамуы мен насихатталуына зор үлес қостыңыз. Опера әншісі болуымен қатар Құрманғазы атындағы қазақ ұлттық консерваториясының халық әні кафедрасында, Темірбек Жүргенов атындағы қазақ ұлттық өнер академиясының
дәстүрлі музыкалық өнер кафедрасында және Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжінде білім алып жатқан болашақ дәстүрлі әншілердің дауысын шыңдап, ұлттық музыкамыздың дамып өркендеу жолында аянбай еңбек етіп келесіз. Сіздер үлгі өнеге алып тәрбиеленген өнерпаздар бүгінде еліміздің барлық өңірлерінде өнер қоржынына олжа салып, ұлт руханияты жолында тер төгіп, ел қошеметіне бөленіп жүр. Сізді 75 жасқа толған мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтай отырып, зор денсаулық, шалқар шабыт, баянды бақыт тілеймін. Ұлттық өнердің өркендеуіне еткен еңбегіңіздің жемісті болуына және барлық игі мақсаттарға қол жеткізуіңізге тілектестік білдіремін. Құрметпен Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ректоры Арман Жүдебаев. Шәкіртіңіз, бүгіне әріптеспіз. Сіздің бүгінгі мерейтойыңызбен құттықтаймыз. Мына халық әні кафедрасының атынан бірінші мына сыйлығымыз. Бұл Еркін Шүкбайдың қолынан шыққан туынды. Мынау екі киім, мына шапан, астыңызға қай, ақ деген ғой.